Қазақ ғылымы тың дерекпен толықты. Тіл білімі институтының ғалымдары Баку қаласының ұлттық мұрағатынан Ахмет Байтұрсынұлының түпнұсқа видеосын тауып әкел. Материалды институт өкілдері бүгін көпшілікке ресми түрде танысты. Құнды бейне жазбаны Әзербайжан елінде мемлекеттік грант арқылы барған екі жас ғалым Ермұхамед Маралбек пен Әрлен Сейтбатқал анықтаған. Видео қай кезеңде түсіріліп, онда қандай оқиға таспаланған? Наскен еркін толықтырады. Бүгін тіл білімі институты қалың көпшілікке ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы таспаланған теңдессіз бейне кадрларды көрсетті. Тарихшылар мен зерттеушілер жылдар бойы күтіп аңсаған тың дерек Баку қаласының ұлттық мұрағатынан табылды. 8 минуттық бейне жазбада ағартушы 6 рет көрсетіледі. Оның құрметті қонақтар қатарында отырып өзге түркол ғалымдарды тыңдағанын, қол шапалақтағанын көруге болады. Байтұрсынұлы сол бейне баянда қарасаңыз, анық көрінеді. Құрылтайдың сыйлы, құрметті деген мүшелері президиумда отырған. Ол президиумның өзі үш қатар болған. Сол үш қатардың алдыңғы қатарында отырғанынан ақ, ол кісінің сол заманда тек қана қазақ даласында ғана емес, түркі дүниесінде де беделді тұлға болғанын көрсетеді. Міне мұны біздің маманымыздың деректері де дәлелдеп отыр. Бұл енді шын мәнісінде біздің тарихымыз үшін үлкен жаңалық. Мәртебелі үлкен жиылыста кәдімгі өзінің үлкен теориялық ойларын айтып, үлкен ғалымдармен айтыс тартыс пікір қосуда ерекшеленгендігін және ұлттық мүдде тұрғысынан біздің мына жазуымызды қайта-қайта өзгерте берудің қажеті жоқтығын айтып, дүниежүзінің тілдерімен салыстыра отырып өзінің пікірін айтқан. Бейне жазбаны Ахметтану ғылымымен 10 жылдан бері айналысып келе жатқан жас маман Ермұхамед Маралбек пен институттың аномастика бөлімінің маманы Әрлен Сейтбатқал анықтаған. Шетелге барып зерттеу жүргізу жас ғалымдардың қалтасын көтермейтіні белгілі. Бірақ былтыр мемлекеттің бөлген грантының арқасында тамыздың 21-інде Әзербайжанға аттанған екен. Сапар уақыты аз болғандықтан алдын ала мұқият дайындалдық дейді ғалым. Мұрағаттың директоры өзінде бағынысты сол мекемеге жіберді, кино фото құжаттар архивіне. Бірақ олар, егер біз бұрыннан дайындалып келмегенде, олар мүмкін бермес еді деп ойладым мен. Өйткені біз мынандай жер бар, міне деп суретімен көрсеттік, мынау керек дегенде барып, олар ары қарай қозғала бастады. 1926 жылы ақпан-наурыз айларында Бакуда өткен бүкілодақтық түркеологиялық съездің алғашқы отырысы таспаланған видео бұған дейін күмән келтірілген біраз дүниенің басын ашуға, деректердің толығына сеп болады деген пікірде мамандар. Өз мемлекетінің, өз ұлтының тілін, әдебиетін, мәдениетін дамытқан ұлт-азаттық қозғалысын ұйытқы болған тұлғалар болған, соларды шақырған. Соның қатарында Ахмет Байтұрсынұлы болып отыр. Енді ол жерде мақсат әрине түркі халықтарын өз тұтынып отырған, қолданып отырған әліпбиінен ауыстыру болған. Бірақ Ахмет Байтұрсынұлы бұған түбегейлі қарсы шығады. Оны араб әліпбиінен ауыстырудың қажеті жоқ деп. Видеодан бөлек Ахмет Байтұрсынұлының сол құрылтайда түскен, бұрын деректер базасында жоқ жаңа фотосы да таныстырылды. Онда съезге қатысқан қазақтың бір туар азаматтары Біләл Сүлеев, Елдес Омаров, Әмре Қашаубаевтар да бар. Мұндай тың деректер Әзербайжан қоғам қайраткері Фархат Ағзаданың жеке қорынан табылыпты. Ғалымдардың, үлкен академиктердің жеке қоры деген болады. Қазір олында біздің архивте де жеке қорлар болады. Жеке қорлардың бәрі әлі қаралған жоқ. Яғни мысалы жаңа Ахмет Байтұрсыновтың, болмаса жаңа Құдай берген Жұбановтың, басқа да адамдардың жоғалып кетті деген кітаптары сол жеке қорда жатуы мүмкін. Жалғыз Ахмет Байтұрсын емес, қазақтың мықты-мықты арыстарының бәрінің еңбектері шығуы мүмкін. Анықталған ақпараттар зерттеу авторларының қорында, институттың ресми және әлеуметтік парақшаларында сақталып таратылады. Ғалымдар алдағы уақытта ағартушының дауысы жазылған деректерді іздестіріп, голограммалық нұсқасын жасауды ниет етіп отыр. Наскен Еркін, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.